Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін ФС Қарағанды компаниясының басшылығы мен қала әкімшілігі өзара әріптестік жөніндегі меморандумға қол қойды. Меморандум негізінде қаламыздың бірқатар аумағы абаттандырылатын болды. Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының Қарағанды азаматтық кеңесі семинар ұйымдастырды. Іс-шара барысында Шет ауданы Ағадыр кентінде бос жатқан жерлерді пайдалану жайы сөз болды. Бүгін қаламыздағы 65-05 әскери бөлімі өзінің 59 жылдық мерейтойын атап өтті. Әлкімді шараға Ұлы Отан соғысының ардагерлері де құрметті қонақ ретінде шақырылды. Бүгін қазақ әдебиеті тағы бір алыбымен қоштасты. Кемеңгер тұлға, әрі қоғам қайраткері, аса көрнекті жазушы Әбіш Кекілбаев дүниеден өтті. Әбіш Кекілбайұлы 1939 жылы Маңғыстау облысы Оңды ауылында туған. Жазушы Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетінде оқып жүргеннің өзінде әдебиет бірлестігін басқарып, жас талаптар шоғырын қалыптастырады. Әбіш Кекілбайұлы еңбек жолын қарапайым тілші болып бастап, еліміздің мемлекеттік хатшысы лауазымына дейін түрлі салада басшылық қызметтер атқарған. Әбіш ағамыз тарихи шығармалар жазып, ешкімнің тісі батпаған тың туындыларды дүниеге әкелді. Оның басқа да еңбектерінен бөлек Үркер, Елең, Алаң романдары қазақ әдебиетінің үлкен табысы ретінде бағаланған. Автор өлең, проза, пьесаларда жазып, қазақ әдебиетіне мол үлес қосты. Әдебиеттен бөлек Әбіш Кекілбайұлы тәуелсіз мемлекетіміздің қалыптасу кезеңінде түрлі саяси және қоғамдық қызметтерді атқарды. Арнамыздың ұжымы барша қарағандылықтардың атынан марқұмның жақындары мен қазақ қоғамына көңіл айтады. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қаламызда Ленин көшесінде орналасқан саябақ абаттандырылатын болды. Бұдан бөлек шаһарымызда қоқысты іріктеп жинау жәшіктерінің саны артады. Бүгін аталмыш жұмыстарды өз мойнына алған ФС Қарағанды компаниясының басшылығы мен қала әкімшілігі өзара әріптестік жөніндегі меморандумға қол қойды. Екі жақты кездесуге қоғам белсенділері мен қала тұрғындары да қатысты. Осылайша қол алысып, мөр басып, қала басшылығы мен сыра дайындаушы енірі кәсіп орындардың бірі Қарағандыны абаттандыру бойынша өзара келісімге келді. Компания екі эко-жобаны жүзеге асыруды көздеп отыр. Оның бірі Ленин көшесіндегі саябақты абаттандыру болса, екіншісі шаһарымызда қайта өңдеуге болатын қоқыстарды жинауға арналған жәшіктер орнату. Бүгін қаланың әкімімен бірге біз ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойдық. Қарағанды қаласы бізге өте маңызды. Сол қаладан біздің компания жұмыс бастады Қазақстанда. Сол қалада енді біз келесі жылда екі үлкен әлеуметтік жобаларды ұйымдастырамыз. Өлемін келесі жылдарда да сол жалғастырамыз. Қоқысты іріктеп жинау жәшіктерін орнатумен қатар халық арасында түсіндіру жұмыстары да жүргізілетін болады. Аталмыш тапсырманы компания «Посади дерево» қоғамдық бірлестігіне жүктеп отыр. Өз кезегінде қала әкімі Нұрлан Әубәкіров болса, ФС басшылығының бастамасын басқа кәсіпкерлер де жалғастырады деп үміттенетінін жеткізді. Кәсіпкерлікте жұмыскерлердің жалақысы мен коммуналдық төлемдер сынды маңызды мәселелер бар. Дегенмен абаттандыру жұмысы да кенже қалмауы керек. Біз қарағандылықтар үшін қолайлы орта қалыптастыруымыз қажет. Сол үшін компания басшылығы мен қала тұрғындарының белсенділігіне алғыс білдіремін. Кездесуге қатысқан қоғам белсенділері мен Ленин көшесінің тұрғындары да келісім жасаудан тыс қалмады. Себебі тұрғындар өз көшелерін абаттандыруын 2 жылдан артық уақыт арман еткен. Сол үшін талай мекеменің табалдырығын да тоздырыпты. Енді өз саябақтары супермаркеттермен тығыздалмай, демалыс орны мен балалар ойын алаңына айналатынына қуанышты. Бұл өте тамаша бастама. Жергілікті тұрғындардың атынан сіздерге алғыс білдіремін. Кәсіптеріңізге береке берсін. Аталмыш жұмыстар жақын арада басталуы тиіс. ФС компаниясы қос жобаға 30 миллион теңгеге жуық қаржы бөліп отыр. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Төрт шіркеу барды, азан шақыратын мешіт жоқ деп шулаған Пришахтинск елді мекенінің тұрғындарына шенеуніктер бүгін жауап қатты. 10 жылдан бері көтеріліп келген мәселені шешуге қаражаттың жоқтығы қол байлау дейді әкімшілік қызметкерлері. Пришахтинск тұрғындары жастардың некесін қиғызуға, тіпті қаза тапқан туысымыздың жаназасын шығаруға қаладан имам шақыртып, алыстағы мешітке сабыламыз деп арыз білдірген еді.
Жұрт арнайы асыл ірге қоғамдық қоры арқылы 2 жыл бұрын ақшада жинап, мешіт тұрғызылатын жерді де белгілеп қойыпты. Тек жарық пен су тарту мәселесін шеше алмай жүр. Өйткені елді мекенді сумен қамтамасыз ететін теплотранзит мекемесі магистральді құбыр жоқ, ал судың қысымы әрең көтеріледі деп қысқа қайырыпты. Ол жергілікті әкімдіктің құзырында екенін сан айтып, есіктерін жылы жапқанында бар. Бірақ сол қуатты құбыр қосылғанымен үкімет мешіт үшін бір тиын шығындамайды да. Тек рұқсат берсе болғаны. Ал шенділер магистральді құбыр өткізу жұмыстарына бюджеттен 1 миллиард 200 мың қаржы бөлінбей отыр деп ақталып отыр. Салдарынан мешіттің құрылысы қанша уақытқа дейін тоқтап тұратынын дөп басып айталмады. Біз сондай сол үшін оны реконструкциясын жасап жатырмыз. Келешекте салынатын жобалар үшін де мысалы соның ішінде мешіт болсын, қандай да болсын, тұрғын үйлер, ғимараттар сол болашақта салынатын жобаларды есепке ала отырып, осындай жұмысты атқарып жатыр қазір реконструкция бойынша. Халықтың қазына байлығы, тіршілік көзі болып саналатын ауыл шаруашылығындағы жер телімдерін игеру өзекті мәселеге айналып отыр. Шет ауданы Ағадыр кентінде бос жатқан жерлерді пайдалану жайында семинар болып өтті. Шараны Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының Қарағанды азаматтық кеңесі ұйымдастырды. Шет ауданының аумағы 6 миллион 995 мың 361 гектар. Оның ішінде 1 миллион 950 мың гектарға жауығы пайдаланылмай бос жатыр. Бүгінде 16 271 гектар жер бұрынғы иелерінен қайтарып алынған. Шаруа қожалықтарына тиесілі бос жатқан 256 жер учаскесі алдағы уақытта қаралу тиіс. Семинар барысында шаруа қожалықтарынан игерілмеген құнарлы топырақты өңірлерді қайтарып, қолынан іс келетін азаматтарға беру жайы талқыланды. Қазақстан Республикасының жер кодексінде болған өзгерістер және жер участоктерін пайдаланбай, заңға қайшы пайдаланып отырған субъектілердің қолданылатын бірлескен жергілікті атқарушы органдармен бірлескен іс шаралардың қадамдары айтылып өтті. Ауыл әкімдерінің айтуынша, кеңес үкіметі кезіндегі совхоздар тарағалы 4 рет заң ауысқан, ал ауылдағы шаруашылық иелері әлі күнге ескі құжатпен жүр. Сондықтан бірінші құжаттарды реттеу қажет, екінші мәселені созып көпшілікті әуреге салмай, сол орында жеделдетіп шешілуі тиіс. Қолмағы жаңағы санат жер келеді ме жаңағы, қаншама жер артық, қаншама мал артық, сол қолмағы жаңағыда комиссияны шешіп берсе. Бос жатқан құнарлы өңірлерді игеру, оны іс жүзінде қолдану шаралары Конституцияның 43-ші бабында көрсетілген. Осы ереже бойынша шаруаларға жер беріледі. Бұрынғы тіркелген шаруа қожалықтарының көпшілігі тарап кеткен, немесе жұмыс істеуге қауқарсыз. Сондықтан ұсақ фермерлерді біріктіріп, үлкен шаруа қожалықтарын айналдыруда заман талабы болып отыр. Семинарды ұйымдастырушылардың сөзінше, осы келеңсіздіктердің бәрін ауыл әкімдері сала мамандарымен бірлесіп шешу керек. Жұмыс істелінбейтін жерлер жұмыс істеу керек. Сондықтан ол жер алыну керек. Осыны жасайтын ең бірінші басты әңгімені бастайтын селолық округтердің әкімдері. Қазақтың ата кәсібі ауыл шаруашылығы болғандықтан түйінді түйткіл жалпы халықтың тағдырына әсер етпек. Ұланғайыр жерімізді тиімді пайдалана алсақ, бізден бай, бізден күшті мемлекет болмас еді дейді сала мамандары. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қарағанды политехникалық университетінің магистранттары іргелі оқу орындарының профессорларының лекцияларын қашықтықтан тыңдай алады. Бұл туралы бүгін аталмыш оқу ордасында ұйымдастырылған дөңгелек үстелде белгілі болды. Ғалымдар бас қосқан кездесу академик Әбілқас Сағыновтың 100 жылдық мерейтойына арналған Сағынов оқулары аясында өтті. Ғалымдар жоғары білікті білім беруді дамытудың мәселелерін талқылады. Ортаға түскен тақырып заманауи робот техникасының жағдайы туралы болды. Қарағанды политехникалық университеті халықаралық синергия қашықтықтан оқыту жобасы бойынша жұмыс жасайды. Әлем бойынша бірнеше жоғары оқу орындары магистранттарының басын қосқан бұл жоба онлайн режимінде жұмыс істейді. Бұл жерде оларға роботтарды жасауға арналған заманауи құрылғылар көрсетіледі. Батыс елдерінде қолданылатын бұндай құрылғылар бізге әзірше жете қойған жоқ. Дегенмен де біз робот жасауға қатысты феста деген
қондырғын алдық. Яғни біздегі зертхана батыс елдеріндегі басқа бір оқу орнының зертханасымен теңестірілді. Австро-Вена технологиялар университетінің профессоры Бранко Каталинич аймағымыздағы робот жасау техникасының дамуын бағалады. Сондай ақ шетелдік қонақ ерінбей еңбек еткен кезде ғана белгілі бір деңгейге қол жеткіземіз деді. Университет басшылығының бұндай жұмыстар жоғары деңгейде атқарып отыруы қуанарлық жайт. Студенттердің бір кісідей атсалысуы да ғылымға деген ұмтылысты білдіреді. Тәжірибе алмасу жақсы деңгейде жүрді. Алайда оқу ордасының мамандарының айтуынша, олар әзірге даму бойынша ғана жұмыс жасауда. Себебі кіші зертханалардағы дәрістерге қатысатын жоғары курс студенттерінің алатын білімі әзірге тәжірибе жүзінде қолданысқа енген жоқ. На данном стенде применяется робот компании Mitsubishi, который в настоящий момент практически не применяется. Бұл жоба дамудың даңғыл жолы дейді университет мамандары. Себебі елбасының халыққа жолдауындағы ғылымның дәл осы саласының даму қажеттілігі баса айтылған. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды болашақ академиясы жыл сайынғы жас педагог, психолог және тәрбиеші сайысын өткізді. Жарысқа ұстаздық мамандықты таңдаған облысымыздың 150-ге тарта мектеп бітіруші түлектері қатысты. Жүлде қоры да қомақты. Жеңімпаз атанған 5 оқушы аталмыш университетте тегін білім алу мүмкіндігін иеленеді. Асыл тобы байқауға Қарқаралы ауданынан келген көрінеді. Матақ Батыр ауылындағы нөмір 15-ші мектептің болашақ түлектері дәстүрлі сайысқа ұзақ уақыт бойы дайындалған. Топ мүшелері болашақта педагогикалық мамандықтарды таңдағандықтан, бүгінгі сайыс жоғарғы оқу ордасына түсу үшін үлкен мүмкіндік екендігін айтады. Матақ Батыр ауылынан келген 5 қызында арманы педагогика және психология мамандықтарына түсу болғандықтан да жаңа қатысып отырмыз. Өзімнің де сол жақта әдебиет және тіл маманына ұстаз болуға әдебиет және тіл маманы бойынша ұстаз болғым келеді, сондықтан да осы сайысқа қатысып отырмын. Биыл 6-шы мәрте өткізіліп отқан сайысқа облысымыздың 23 мектебінен 150-ге тарта оқушы қатысты. Бірнеше кезеңнен тұратын байқау барысында қазылар алқасы болашақ ұстаздардың білім деңгейімен қатар қабілеттерін психологиялық әдістемелік дайындықтарында сынады. Бүгінде психолог, педагог мамандарына сұраныс артқандықтан үміткерлерге қойылатын талап та жоғары. Байқауда жеңімпаз атану үшін олар педагогика, психология мамандығын мазмұнын білу керек. Қазіргі кезеңде өздеріңізге белгілі педагог-психолог барлық мектептерде де түзеу органдарында да бәрі жерде қажетті мамандық. Сондықтан да біз олар өздерін бейімі бар ма, бар емес пе білдіріп, көріп, келешекте мамандығын талғандайды. Болашақ академиясы жар жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне қомақты сыйлық дайындаған. Атап айтса, үздік атанған топтың барлық мүшесі аталмыш университеттің бір жылдық білім грантын ұтып алады. Ал екінші және үшінші орынға қол жеткізген құрама мүшелеріне тиісінше 50 және 25%-дық жеңілдікпен білім алу мүмкіндігін иеленеді. Бұдан бөлек академия тарапынан барлық сайысқа қатысушыларға 5%-дық жеңілдік сертификаттары табысталады. Бүгінгі таңда жоғарғы білім алудың құны қаншалықты қымбат екендігін ескерсек, жарыста жоғарғы нәтиже көрсетудің маңыздылығы еселене түседі. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін қаламыздағы 65-05 әскери бөлімі өзінің 59 жылдық мерейтойын атап өтті. Аталмыш құрама еліміз бойынша ұлттық ұланның ең ірі және ескі жасақтарының бірі болып табылады. Ілкімді шараға Ұлы Отан соғысының ардагерлері де құрметті қонақ ретінде шақырылды. Жарты ғасырдан астам уақытты артқа тастаған бөлім кеңес үкіметіне тұсында құрылған болатын. 1956 жылы 11 желтоқсан күні Долинка кентінде 199-шы айдалдау қатарынан бастау алған құрамада бүгінде бірнеше жауынгерлер мен қызметкерлер бар. Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімі командирі Бегайдар Қаскеев өз сөзінде құраманың тарихына тоқталып кетті. Қазіргі таңда әскери құрам өзіне артылған жауапкершілік пен қызметтік міндеттерді абыроймен атқарып келеді. Бұл әскери бөлімде көптеген ардагерлер шыққан, қазіргі таңда сарбаздар, әскери келісімшарт бойынша қызметшілер және офицерлер өз міндеттерін адал атқаруда. Осы сәтті пайдалана отырып, мен әскери бөлімнің бүкіл ардагерлерін, әскери бөлімнің офицер келісімшарт бойынша қызметшілер және сарбаздарын өзіміздің әскери бөлімнің құрылған күнімен шын жүректен құттықтаймын. 65-05 әскери бөлімінің жас маманы Абзал Қошанов әскери болуды бала кезден армандапты. Оқуда озаты жұмыста адал болған ол, бүгінде Балқаш қаласындағы әскери бөлімде маман бақылаушы болып қызмет атқарады. Бүгінгі мерейтойда ізін басып келе жатқан жас сарбаздарды отанға адал қызмет етуге шақырады. Әскери борышын атап, аман сау әке-шешесіне оралсын. Бүгін мерекемен құттықтаймын.
605 әскерінің бөліне 59 жыл толып жатыр. Сол шын жүректен алғысымды білдіремін. 605 әскери бөлімнің бүгінгі төл мерекесінде адал қызмет атқарып көзге түскендер алғыс хаттармен және төсбелгілермен марапатталды. Ілкімді шарада орталық өңірлік қолбасшысының қолынан марапат алған әскерилер естелікке суретке түсті. Мерейтой соңы мерекелік ән мен биге ұласты. Ерөрт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақтың Коко Шанелі Аида Кауменова қарағандылық дизайнерлерді қолдау үшін өңірге ат басын тіреді. Бүгін елімізге танымал суретші Мама Сити журналының тұсауын кесіп, бірқатар жас суретшілердің топтамаларына баға берді. Ұлтымыздың нақшын әр қыз келіншектің киіміне өре білген Аида Кауменова шүберек пен әйел егіз болу керек деген пікірде. Тіпті киімді ару емес көйлек өз иесін іздеу қажет дейді. Сонда ғана Қазақстан дизайнының мәртебесін көтеріп, суретшілердің сұранысы жоғарланады екен. Екі күннен бері қарағандылық жас таланттармен кездескен Аида дәл осындай кеңестерді берді. Мен сұлудың үстіндегі киімді ғана о мынау әдемі көйлек екен деп күтпеймін. Мен қыздың өзіне қандай сұлусын екен деп тұрамын. Екеу бір-бірімен үйлесуі керек. Кеншілер шаһарына еліміздің бетке ұстар дизайнерін былтырғана өз жұмысын бастаған Мама Сити журналының ұжымы шақырған. Өйткені олар бүгін қарлығаш топтамасының тұсауын кесуде. Он саусағынан бал тамған тігіншілер бар киімді велюр матасынан жасап, қазақи оюларды әдемі келістірген. Қарағанды өте үлкен қала, бай қала, жастар көп, бірақ бізде бренд деген ұғым қалыс қалған. Сондықтан да қыз келіншектерге жаңашылдыға келу үшін арнайы бетке ұстар дизайнерлерді шақырып отырмыз. Шығармашылық ұжым өнерлерінен соң тәтті шай басына жиналды. Онда Аида Қауменованың тамаша жетістіктері мен тың идеялары сөз болды. Бұл кәсібін енді бастап келе жатқан аймақтағы жас суретшілерге үлкен әсер қалдырғаны сөзсіз. Гүлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұялы байланыс операторы KSL телекоммуникация нарығына жаңаша серпін берді. Компания Қарағандыға алғаш KSL Store деп аталатын өзгеше сауда кеңістігін ашты. Бизнестің жаңа үлгісі бұдан бұрын еліміздің 6 қаласында іске асырылып, оң нәтиже көрсеткен. Дүкеннің ерекшеліктерімен Гүлназия Мейірханқызы бөліседі. KSL Store Қарағанды үшін жаңа форматтағы сауда кеңістігі. Клиент сатып алатын тауарын өзі сынамадан өткізеді, алғыр кеңес берушілерден инновациялық технологиялар бойынша кеңес алады. Саудасын достарымен еркін талқылап, бір шыны кофеге уақыт бөледі. Бірнеше істі қатар атқаратын жерде тегін Wi-Fi аймағында ғаламторға да шығады. KSL Store-да клиенттер нөмірлерін қосып, теңгерімін толтыра алады. Тарифін ауыстырып, компанияның өнімдері мен қызметтері бойынша барынша кеңес алады. Мамандар компанияның ұялы рейтейлдің Қазақстандық нарықта ауқымды экспансияға барар жолының тағы бір қадамы дейді. Осыған ұқсас дүкен клубтар еліміздің 6 қаласында бар. Наши клиенты не чувствовали себя ограниченными. Жоғары сапада қызмет көрсету, смартфондар мен аксессуарлардың мол таңдауы, дүкен ішіндегі бейресми және жылы шырайлы атмосфера, осының бәрі компанияның тиімді ұсыныстары мен үлесе келіп, қазақстандықтардың көңілінен шыққан формула болды. Ритейлдің бұндай форматы тиімді, ал дүкендер клиенттер үшін ыңғайлы. Дәл осындай қонақжайлық Бұқар Жырау көшесі 59-2 ғимаратында орналасқан. Келушілерге орталықтың есігі 12 желтоқсан сағат 10-нан бастап ашық. Гүлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, Қазақстан дауысы 2015 жобасының биылғы үміткерлерінің қатарында жерлесіміз Ербол Тәжібаев та бар. Ақтық мәреге жетуіне қарағандылық азаматты бір адамдай қолдауға шақырамыз. Ербол Тәжібаев көрмеу кезеңде 4 тәлімгерді өзінің өнеріне тәнті еткен болатын. Өнерпаз Рүстем Нұржігіттен тәлім алып, соның тобына түсті. Барлық сыннан сүрінбей өткен талант нартәуекел кезінде қарсыласына жол берді. Бірақ жобада ерекше ырғағымен есте қалған Ерболды Мәдина Сәдуақасова өз тобына қалдырды. Сөйтіп ақтық мәреге дейін жетті. Оның өнерін қолдау үшін барша қарағандылықтардың дауысы қажет. Сенбі күні ұлттық арнаның тікелей эфирінде кешкі 9-да өтетін байқауда Ерболға қолдау көрсетсеңіздер финалға жолдама алады. Қолдаңыздар, дауыс беріңіздер. Ол үшін 30-75 нөміріне қоңырау шалып, 16 санын айтсаңыз, немесе хабарлама жолдасаңыз болғаны. Төрт сәлімгерді өзіне тәнті етіп қаратты, енді таңда өзінде. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.